Қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар. Тұмар ұлттық телевизиялық бәйгесінің салтанатты марапатына қош келдіңіздер! Добрый вечер, дамы и господа! Мы приветствуем вас на торжественной церемонии национальной телевизионной премии «Тумар». Расымен де, әр көктем сайын теледидардың үздік қызметкерлерін құттықтап, осы салада ұзақ жылдар бойы қызмет еткен ардагерлерімізге құрмет көрсету және тележурналистикадағы жаңа есімдермен танысу үшін біз жыл сайын осы залда жиналамыз. Работники телевидения день проведения «Тумара» считают днем телевизионного триумфа, а значит и своим официальным праздником. Как-никак 4-я по счету премия. Осы жылдар ішінде телевизиялық шеберлік саласындағы жоғарғы жетістіктер үшін 36 кәсіпқой марапатталды. 34 номинация жарияланып, 2 арнайы сыйлық бекітілді. Это точно подтверждает данный факт цифрами. За всю историю проведения «Тумара» было принято 898 заявок. А и сегодня это количество достигло 1107. Биылғы жылы номинаттар 10 санатта ұсынылды. Тағы бір тың жаңалық осы сәттен бастап премия лауреаттары 1 миллион теңге. 1 миллион теңге көлемдегі қаржылай сыйлыққа ие болады. Вау, 1 миллион тенге. Ну, так радостно, что хочется разделить эту новость с нашими коллегами, сегодняшними соведущими Анной Данченко и Чингизом Капиным. Қошеметтеріңіз. Кстати, где они? Енді, білмеймін, енді Шыңғыз әдеттегіде телепорталда кептелісте қалып қойған понятно. болады. Чингиз, наверное, как всегда, задерживается на съемках, да? Былай көрейік, арналарды қосып көрейік. Телевидение становится интерактивным, учит взаимодействию, потребляет информацию и создает ее. Добрый вечер. Современное телевидение прибегает к человекоцентричным технологиям, берет ориентир на проблемы и потребности современной аудитории, возрастает влияние новых медиа на процесс социализации. Документальный фильм на нашем с вами телевидении – это хроника реальной жизни. Один из самых сложных видов журналистского произведения. И будучи актером, я прекрасно понимаю всю серьезность работы этого жанра. И предлагаю прямо сейчас вместе со мной узнать имена победителей этого года. Жоқ, енді расымен де бүгін жеңімпаздарды білеміз, бірақ неге маска киіп алдың, Шыңғыз? У меня к вам ко всем встречный вопрос. Почему вы без масок? Так, Чингиз, ну уже давно доказано, что маски не защищают от инфекции, а помогают болезни, скажем так, широко не распространиться. Я надеюсь, ты не болен, да? Я не болен, но, возможно, сегодня я получу заветную статуэтку и стану лучшим в области телевидения и журналистики. Поэтому, пожалуй, сниму. Спасибо, тебе так Жақсы, лучше. рахмет. Ендеше, масканың мәселесін шешіп болсақ, үздік деректі фильм санатындағы 4 номинантты таныстырып өтейік. Экранға назар аударыңыздар. Легенда марафона. Ощущение личной свободы. Казспорт телеарнасы. Тайны, судьбы, имена. Хабар телеарнасы. Мега Медиа Продакшн компаниясы. Соседи. Атамекен бизнес телеарнасы. Dreamer. Арман Шоу. Қазақ ТВ телеарнасы. Астана Фильм Академия Продакшн компаниясы. Үздік деректі фильм. Для оглашения имени победителя на сцену приглашается министр информации и общественного развития Республики Казахстан Абаев Даурен Аскербекович. Қошеметтеріңіз. Құрметті ханымдар мен мырзалар, құрметті әріптестер, бүгінгі ұлттық телевизиялық бәйге Тұмар бәйгесіне қош келдіңіздер. Осы жерде әрқайсыларыңызды сахна үстінен, телеарна арқылы әр журналисті осы үлкен бәйгемен шын жүректен құттықтаймын. Дамы и господа, поздравляю и приветствую всех вас на национальной телевизионной премии «Тумар». Команда министерства, команда организаторов
Вначале думали, может быть, и не проводить. Просто сделать такой небольшой пресс-релиз и просто раздать, кто победил по итогам голосования жюри. Но лично я боюсь гнева журналистов больше, чем коронавируса, поэтому было принято решение лучше хоть в таком формате, но провести. Поэтому теперь давайте перейдем к номинации. Үздік деректі фильм номинациясы жеңімпазы Сонымен. телеканал Атамекен Бизнес «Соседи». Көршілер, Атамекен бизнес телеарнасы шын жүректен құттықтаймыз. Поздравляем! Премию «Тумар» в номинации «Лучший документальный фильм» «Атамекен Бизнес». Келіңіздер, төрлетіңіздер, марапаттарыңыз құтты болсын. Было желание сказать, что победил коронавирус, но я абсолютно уверен, в нашей стране коронавирус не победит. Победим мы. Әрине, дұрыс айтасыз. Коллеги, в этот действительно непростой период для нашей всей страны, наверное, и для всего мира, оказаться на этой сцене в кругу коллег и получить этот заветный тумар, это очень дорогого стоит. Атамекен Бизнес получает уже второй тумар. Первый тумар мы получили за появление самого телеканала Атамекен Бизнес, а этот тумар по-настоящему олицетворение творческой заслуги нашего коллектива. Я хотел бы слово предоставить режиссеру этого фильма «Соседи» Руслану. Всем здравствуйте. Честно говоря, неожиданно, очень неожиданно. Хотел бы поблагодарить в первую очередь телеканал «Атамекен Бизнес» и лично Каната Колбавича, как самого хорошего генерального продюсера. Хочется поблагодарить также Алию Баймухамедову, автора этого фильма. Конечно, всю команду, которая работала. Это и операторы, Азиз, Бахонти, привет вам, не знаю, услышите вы или нет. Регина Ким, продюсер. Всем спасибо. Спасибо. Поздравляем! Сіздерге де рахмет, марапаттарыңыз құтты болсын. Төрлетіңіздер. Жайғасыңыздар. Расымен де қымбатты ханымдар мен мырзалар, қадірлі әріптестер, бүгінгі кешіміздің ең алғашқы номинациясын жеңімпаз анықтадық. Эфирде Тумар жаңалықтар және оның жүргізушілері Чингиз Капин, Амината Айша Драуго. Галымжан Кеншілік. Друзья, телевидение до сих пор выступает главным производителем контента, а интернет является средством доставки. А значит, каждый, кто заявляет, что не является телезрителем, все-таки остается потребителем продукции телеканалов. Иә, расымен де 2019 жылдың қорытысы бойынша қазақстандық ақпараттық бағдарламалар көрермендердің басым бөлігін көгілдір экран алдына жинады. Олардың ішінде гаджеттен бас көтермейтін жастар да бар. В эпоху глобализации мы уже не подстраиваемся под реалии времени, а создаем сами это настоящее. Платформы прочно захватили роль посредника во всех видах коммуникации. Людей с людьми, покупателей с брендами, медиа с аудиторией. Соглашусь с тобой, Амината. Современные диджитал-тренды 2019 года плавно перекочевали в 2020 год. Но об этом подробно расскажет Анна Данченко в своем прогнозе погоды новостей. Здравствуйте! И коротко о погоде. В Казахстане на южном побережье цифровых новостей на самом пике своей популярности блок-трансляции или так называемые народные новости. На Западе переменная облачность. Истории в прямом эфире то и дело сменяются интерактивной картой с хроникой происходящих событий. А к северу надвигается циклон, который обещает настоящий снежный ком. А вот на востоке набирает обороты новый цифровой формат
формат скроллителлинга, то есть материалы с большим количеством изображений. А погоду в центре, здесь и прямо сейчас можно отрегулировать инструментами дополненной реальности. Желаю вам хорошей погоды не только на улице, но и в ваших домах. Всем приятного вечера. Анна, спасибо за столь интересный прогноз погоды новостей. Ну а мы представляем вам следующую номинацию «Лучшая информационная программа». Ақпарат. Казахстан телеарнасы. Главные новости. Первый канал Евразия телеарнасы. Большие новости. КТК телеарнасы. Новый курс. Хабар телеарнасы. Үздік ақпараттық бағдарлама. Для оглашения имени победителя на сцену приглашается член жюри национальной телевизионной премии «Тумар», один из основателей независимых казахстанских СМИ, Байтасов Арманжан Мерекеевич. Hoş geldiniz. Добрый вечер. Добрый вечер, дорогие друзья, дорогие коллеги. В непростое время, конечно, проводится сегодняшняя премия, но, знаете, наверное, сохранять традиции, вот поддерживать эту линию, это, наверное, очень правильно и очень смелый поступок. Может быть, когда-то кто-то будет писать мемуары, и мы вспомним, как проходило награждение именно в этот день. Всем желаю удачи. Тоже благодарю вас за смелость, за то, что ведете сегодня наше мероприятие. Большое спасибо ведущим Спасибо. и организаторам. Сонымен, Лучшая информационная программа. Большие новости. Телеканал КТК. КТК арнасы үздік ақпараттық бағдарлама. Бір-бірімізді қолдап отырайық, құрметті әріптестер. КТК арнасы үздік ақпараттық бағдарлама номинациясы бойынша жеңімпаз атанып отыр. Және де 1 миллион теңге сыйақы. Спасибо большое. Арман, особенно от вас приятно получить эту награду, на самом деле. КТК, ну, наша служба новостей, она изначально очень сильная, и мы этим славимся, и новости — это наш паровоз эфирного телевидения. И Дина, хоть она и большие новости не ведет, но она представитель новостей телеканала КТК. Что я хочу сказать? Контент — это главное наше оружие в борьбе с коронавирусом, ибо мы ждем роста ТТВ, пока идут профилактические мероприятия. Ну, я хочу сказать, что телевидение продолжает жить. Давайте делать контент, давайте привлекать аудиторию и оставлять ее в эфирном телевидении, при этом развивая какие-то параллельные, как сказали, там, формы вещания. Волнуюсь. Спасибо. Поздравляем. Көп рахмет, жеңімпаздарды шын жүректен құттықтаймыз. Жайғасыңыздар, төрлетіңіздер, марапаттарыңыз сағдам құтты болсын дегіміз келеді шын жүректен. Ал біз кешімізді одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі күні ақпараттық шу, медиа соғыс және фейк жаңалықтардың көбеюі журналистің жұмысына әсер етуі мүмкін. Осы тұрғыдан туындап тұрған сұрақ. Жалпы осындай өзгермелі заманда ақпаратты, яғни деректерді қалай тексеруге болады? Оказаться на месте событий, когда можно получить информацию из первых уст. Действительно, в прошлом году по-особенному брала гордость за коллег-репортеров, которые масштабно освещали происходящее. И самое главное, призывали к факт-чекингу, то есть призывали к ответственности за распространение ложной информации. Расымен де, әсіресе арыстағы жарылыстар, БКР ұшағының құлауы және де Қордайдағы тәртіпсіздіктер секілді елімізде орын алған қайғылы оқиғаларға қатысты. В этом контексте очень важна ответственность наша, журналистов, при передаче достоверной информации, которую мы несем в массы. Внимание на экран. Тыныштығым бұзылды ма мүлгіген, ұмытпаймын дәл осындай күнді мен. Жарылыстар, жылағаны баланың, берекесі қайда кетті даланың.
Раз. Шепот. 2. Топот. 3. Яростный крик. К такому мой зритель никто не привык. Падение, взрыв, социальный конфликт. В толпе одиночек выносит вердикт. Безмолвный ответ, глухой разговор. Ты здесь? Меня нет. Есть кто-то живой? Пожар, гром и грохот, сирены, маршрут. Смятение, страх, развлечение, батут. И люди по встречке из дома бегут. Мечтают, чтоб был здесь покой и уют. Біз қозғалдық. Ұшақ кенет теңселді. Көтер алмай қалдым ау мен еңсемді. Солға қарай қисайды ұшақ. Оң жаққа. Айғай. У-шу. Не боп кетті жан жақта. Ищу себя дальше. И вижу забор, и свет фонарей, и помощи ор. За красным знамением забыл, что искал. Зато видел множество душ и один человечий оскал. У снежной истории еще нет венца. А я все иду, и иду до конца. Следы ночной драки и алый рассвет. Вы что-то искали? А я уже нет. И в этом беда. Сдаваться нельзя. Никак, никогда. Жоқ, досым. Бол істерің болмайды. Бүлікшілер қай кезде де оңбайды. Дәл осынау ала-құла заманда бірлік керек. Саған, маған, оғанда. За год было столько благих новостей. Квартиры по льготам, дома матерей, запрет на жайляу и поиск семей для новых детей. Так много надежд, так много любви. Ты, друг, подарить кому поспеши. Ты долго блуждал и искал лишь себя. А стоило вглубь посмотреть, где толпа, где люди, где вера, где все будто в ряд. Готовы и могут тебя отыскать. Я осындай қиын сәттерде журналистің атқаратын қызметі орасан зор. Сол себепті бұл мамандықты таңдамас бұрын жақсылап ойлану керек. Әділдік, абырой, адамгершілік бұл бос сөз емес. Осыны ұмытпайық, құрметті әріптестер. Слово можно убить, слово можно спасти, слово можно полки за собой повести. Наше общество нуждается в настоящих героях слова. Сөзден іске көшелік, осы жылдың ең үздік әлеуметтік жобасы қандай? Алдымен үміткерлерге назар аударайық. Даудамайсыз. КТК телеарнасы. Проверено. Тексерді. Хабар 24 телеарнасы. The Brain Media Group Production компаниясы. Акимы. Әкім. Хабар 24 телеарнасы. The Brain Media Group Production компаниясы. Анашым біз үйдеміз. 31-ші арна телеарнасы. Үздік әлеуметтік жоба. Жеңімпаздың атын жариялау үшін сахна төріне Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты, Тұмар ұлттық телевизиялық бәйгесінің әділ алқасының мүшесі Жүсіп Нұртөре Бәйтлесұлы мырза шақырылады. Қадірлі ардақты достар, адам жанын шүбірекке түйіп жүреді деген сөз бар бізде. Мына Тұмар деген бәйгенің атының өзі жақсы қойылған. Тұмар деген адамды жамандықтан, бәле жаладан сақтап жүретін біздің қазақтың ежелгі келе жатқан ырымында адамның бойында өзімен бірге алып жүретін бой тұмар деген нәрсе бар. Сол тұмар қазақ елінің амандығын тілеуші, қазақ елінің жақсылығын жазушы, көрсетуші, біздің бұқаралық ақпарат құралда саласында жұмыс істеп жүрген әріптестеріміздің ең бір ардақты, абыройлы, салтанатты бәйгесі, мерекесі деп білемін. Сондықтан да қазір үздік әлеуметтік жоба номинациясы бойынша жүлдегердің атын оқуға рұқсат етіңіздер. Үздік әлеуметтік жоба Анашым біз үйдеміз. Телеканал 31 канал. 31 арна Анашым біз үйдеміз әлеуметтік жобасы.
үздік деп танылып отыр. Құттықтап қойыңыздар, құрметті әріптестер. Тұмар сыйлығының иегерлері сонымен қатар 1 миллион теңге көлеміндегі сыйақы. Итак, пару слов. Очень радостно и волнительно получить эту награду. Этот проект, он очень значимый, потому что за короткий промежуток времени нам удалось подарить счастье и радость 24 многодетным семьям. И особую благодарность хотелось выразить нашей многочисленной команде, которая трудилась день и ночь для того, чтобы увидеть слезы счастья и радости как детей, так и их родителей. И хотели также выразить благодарность Министерству информации и общественного развития, потому что без вашей поддержки этого проекта не состоялось. Спасибо. Рахмет, марапаттарыңыз құтты болсын, төрлетіңіздер. Құрметті әріптестер, теледидар көп платформалы мультимедиалық жүйе. Әсіресе оның ішінде ток-шоу форматы көрермендердің ыстық ықыласына ие қашанда. Енді осы тұрғыда туындайтын сұрақ, сіздер қандай ток-шоу көресіздер? Мысалы, маған жаңалайк шоу жобасы өте қатынайды, әсіресе бағдарламаның жүргізушілері қандай керемет. Ал студияға келген шоу-бизнес өкілдері жақсы қызықты әңгіме айтып, өздерінің эксклюзивті ақпараттармен бөліседі. Опмань, на самом деле это же твое шоу, я его видел. Я вот иногда бывает все-таки переключаю каналы, и ты знаешь, однажды наткнулся. И, ну я не знаю, я был заворожен тем, как ты профессионально, мастерски, не знаю, каким образом работаешь со своими гостями. Такое ощущение, будто бы это все твои друзья, они приходят к тебе просто поговорить на кухню. Ну а где об этом говорить, если не на главной телепремии страны? Давайте говорить. Дегенмен ол туралы ашық алаңда айту оңай емес. Шыңғыс, егерде бұл жоба қалай жасалатыны жайында сен көбірек білетін болсаң, басқаша айтар едің. Айтарым бар. Более того, любой труд телевизионщика для меня это действительно настоящее волшебство. Дружба человека с высокими технологиями и самое главное, умение пропустить через себя массу информации – это большая работа. Соглашусь, потому предлагаю узнать главных претендентов на премию «Тумар» в номинации «Лучшее ток-шоу». Ашық алаң, Қазақстан телеарнасы, Креативи медиа продакшн компаниясы, Астарлы ақиқат, КТК телеарнасы, Большая неделя, Хабар телеарнасы, Айтарым бар, Астана телеарнасы, GGQ & Co продакшн компаниясы. Үздік ток-шоу. Для оглашения имени победителя на сцену приглашается режиссер, сценарист, продюсер Мариупольский Лев Михайлович. Ваши аплодисменты. Кеш жарық. Долго ничего не буду никуда откладывать, но в связи со всем вот этим очень хочу пожелать всем здоровья. Рахмет. Спасибо. В номинации «Лучшее ток-шоу» победителем становится Ашық Алан, телеканал «Казахстан». Қазақстан ұлттық арнасы Ашық алаң ток-шоуы. Ең үздік ток-шоу номинациясының жеңімпазы атанып отыр. Құттықтап қойық, қымбатты әріптестер. Негізі біз осы жобаны дайындақты бастаған кезде, әу баста біздің көптеген әріптестеріміз бұндай ауқымды форматта күн сайын тікелей эфирде, мемлекеттік арнада, мемлекеттік тілде 7-8 спикердің қатысуымен өткізу мүмкін емес, ұзаққа бармайсыздар деп айтқан еді. Бірақ осы күнге дейін 130 бағдарлама тікелей эфирге шықты. Ол дегеніңіз 130 тақырып қордаланған мәселелер бойынша біз мемлекеттік органдармен бірге, мамандармен бірге жолын іздеуге, проблемалардың жолын іздеуге тырыстық. Мүмкіндікті пайдалана отыра, мен осы жобаның продюсері Айзада Жаманқұловаға, жетекшісі Еркін Мұхамеджанұлына, жүргізушілеріміз Нартай Аралбайұлы мен Мақсат Толымбайға үлкен алғысымызды айтқымыз келеді. Көп рахмет, елерге саман болсын бастысы. Мен айтқаныңыз келсін. Ашық алаң.
ең үздік ток-шоу номинациясында. Миллионды әрине шығармашылық топ бөліп алады. Аха. Құттықтаймыз. Рахмет, төрлетіңіздер құтты болсын тағы да. Амината, саған не болды? Тегі бір Димаш Құдайбергенді көргендей сонша мәз болып тұрсың. Да, там на Тион проходили, а за ними целая армия поклонниц. Вот это вот я понимаю популярность. Кстати, азиаты просто в топе. Вот взять тот же южнокорейский фильм «Паразиты». Забрал все Оскары в этом году. Чего вот сразу вот «Паразиты», Южная Корея, Казахстану мы тоже, между прочим, азиаты. Посмотри, какие прекрасные. Сен шашыңды боямағансың, Шыңғыс. Друзья, телевидение не только информирует и развлекает, а также телевидение зажигает звезды и расширяет наше мировоззрение. Өте дұрыс айтасың, Енжам. Кюпоп туралы әңгімені қозғадық қой. Қара беріп музыкалық шоу туралы айтқым келеді осы кезде. Енді көргендеріңіз болса. Енді рэп батлды дәл мұндай ынтамен көремін деп ойламаппын өзім, шынын айтайын. Я понял. Есть еще одна такая передача. Я когда переключаю казахстанские телеканалы, бац, и смотрю, вот там такая штука, там соревнуются они. Ага. Это, знаете, у меня сразу отголоски вообще к тому, что мы потомки великих акынов. И тема рифм, ритмов и музыки по-новому зазвучала для телезрителей. Что еще тому доказательство? Сонымен, достар, ең үздік ойын-сауық бағдарламасы санатында биыл тұмар мүсіні кімге бұйырады екен? Сондай-ақ бүгінгі кештен кейін өзінің қалтасына 1 миллион теңгені салып кететін кім? Экранға назар салыңыздар. Central Asia Got Talent. Хабар телеарнасы. Телемастерс Продакшн компаниясы. Біздің ауыл 2. Астана телеарнасы. Screen Production студиясы. С миру по нитке. Мир телеарнасы. Жұлдызды жекпе-жек. Хабар телеарнасы. GG Cinema Production компаниясы. Үздік ойын-сауық бағдарламасы. Для оглашения имени победителя на сцену приглашается заместитель генерального директора корпоративного фонда «Медиа дамыты қоры» Махаббат Есен. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Сегодня, я думаю, как никогда мы все задумались о том, насколько важно телевидение, насколько оно объединяет нас всех неравнодушных у своих голубых экранов. И пускай сегодня на повестке дня щекотливая, достаточно болезненная, немного заразительная тема, но поверьте, альтернативных тем не меньше. И сейчас я с удовольствием хочу назвать имя команды, которая смогла не просто развлечь зрителей нескольких стран, но и объединить. И объединить с очень добрым посылом, с творчеством, с настроением. Я думаю, вы уже догадываетесь, о ком идет речь. Лучшая развлекательная программа побеждает в этой номинации проект Central Asia's Got Talent, телеканал Хабар. Хабар телеарнасы. Ең үздік ойын-сауық бағдарлама. Central Asia Got Talent. Central Asia Got Talent. Лучшая развлекательная программа. Расымен де орталық Азияның ең үздік өнерпаздарын, талантты жандардың басын қосқан жоба үздік атанып отыр. Қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар, қайырлы кеш әріптестер. Енді бұл номинацияда Хабар агенттігінің атынан екі бірдей жобаның түсуінің өзі біз үшін үлкен жетістік, үлкен жеңіс. Ал Central Asia Got Talent жобасының жеңіске жету бұл да заңды құбылыс, өйткені бір емес, бірнеше елде қатар тараған, артында үлкен ауқымды жұмыс тұрған халықаралық жоба болды. Бұл осы 4 мемлекеттің таланттарын шыңдап, өңір-өңірдегі қиыр-қиырда жүрген талантты адамдарын 4 елге бірдей танытқан, сол арқылы бүкіл әлемге танылған жұлдыздарды шығарды. Және де осы 4 мемлекеттің мәдени ынтымақтастығын арттыруға, өнерін, мәдениетін дамытуға да бір үлесін қосты деп санаймын. Бұл осы жеңіс үшін енді Ерлан Қалижанұлы бастаған Хабар агенттігінің үлкен ұжымын және де міне Серік бауырымыз бастаған орындаушылар шығармашылық тобына үлкен алғысымды білдіремін.
Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, құрметті әріптестер. Я хочу коротко, но емко поблагодарить большое количество людей, с вашего позволения, которые душой, сердцем, слава богу, не кровью, потом, в прямом смысле этого слова, были периоды съемочные, там, например, 60 градусов в радушном Ташкенте, 60 градусов тепла, вложили все, что могли в этот проект. Это, конечно, агентство «Хабар». Спасибо большое коллегам за плодотворную совместную работу. Это наши коллеги из наши соседи, наши братья, Кыргызстан, Таджикистан, Узбекистан. Спасибо большое международной команде проекта, которая активно участвовала. Каждый человек талантлив. Вот в каждом есть талант. Задача только его найти. И в этом смысле Got Talent сделал это, показал, как много у нас талантов. Спасибо большое за талант, спасибо большое за труд. Низкий поклон. Спасибо, Рахмет поздравляем. көп. Құтты болсын. Әріптестер, құттықтап отырайық бір-бірімізді. Ал біз мерекелік кешімізді одан әрі қарай жалғастырамыз және сахнада топ жарған жобасының жеңімпазы Мәди Сыздықов сағындым әнімен қабыл алыңыздар. Bağradın yüreğimde seninmen Tavalma sende canlı gönlüm Barayın armandarga özüme Sağındım nazik davsın Erken o sessiz aymunlu Canımda bulsan ben oh, oh, oh. Arnaydım sağın o sönümde Arnaydım sağın o sönümde Sözün esimde Süyüktüm süyüm demedin mi oh, oh. Nelekten kaldı endi sözürükte Sağındım nazik davsın Yürgem o sessiz saymonlu Canımda bulsan ben gerek oh, Arnayımın sağan nasıl hey, Arnayımın sağan nasıl Sağındım nazik davsın Erken o sessiz ayol Canımda bulsan ben gerek Arnayımın sağan Arnayımın sağan o sönümde
Коллеги, знаете, предвещая следующую номинацию, я хотела сказать, что я всеми руками за продвижение отечественного контента. Помните сериал «Рауза»? Все смотрели, да? Вот этот вот образ 90-х, любовь, драма. Какая-то вот особая атмосфера все-таки. Я расымен Амината келсем, маған да тарихи хикаялар ұнайды, әсіресе Дулати телехикаясы мені таң қалдырды кәдімгідей. Ал менің таңдауым Кебенек. Өткен жылдары көпшіліктің, әсіресе сарбаздардың көңілінен шыққан әскери фильм. Не сдавайся. Кімге, не үшін, Шыңғыс? Так называется телесериал на 7 канале, в котором я сыграл главную роль. И, между прочим, знаешь, на что мне приходится идти иногда? Например, 9 килограмм вот потерять за 2 недели. И вообще, стоит отметить, что я в прошлом веке еще начал актерскую карьеру. Это был телесериал «Перекресток». Перекресток. Подожди, но ведь прошло 20 лет с выхода последней серии. Тебе сколько лет, Чингис? Давай, ладно, 40. 34. Жақсы сақталған екенсін Шыңғыс айтпақшы, достар. Биыл хабар агенттігі өз мерейтойын тойлауда. Халықтың сүйікті телеарнасы 25 жылға толған екен. Құтты болсын, достар. Я, шын жүректен құттықтаймыз. Енді мен ойымша әріптестер осы ретте үздік телевизиялық сериал номинациясының үміткерлерімен танысатын сәт келді. Экранға назар аударайық. Аналық сезім. 31-ші арна телеарнасы. Креатив KZ Продакшн компаниясы. Орбұлақ шайқасы. Қазақстан телеарнасы. Project House Продакшн компаниясы. Келінжан. Қазақ ТВ телеарнасы. GG Cinema Продакшн компаниясы. 190. Гакку телеарнасы. Үздік телевизиялық сериал. Жеңімпаздың атын жариялау үшін сахна төріне Қазмедиа орталығының бас директоры Жүнісова Лязат Олжабайқызы шақырылады. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Я с огромным удовольствием хочу сегодня вас поприветствовать и поблагодарить за участие в этом мероприятии. Хочу сейчас объявить победителя в номинации «Лучший телевизионный сериал». Телеканал «Гакку». Бір тоқсан. Бір тоқсан. Гакку телеарнасы. Құттықтаймыз. Ең үздік телевизиялық хикая. 1 миллион тенге и премию «Тумар» в номинации «Лучший телевизионный сериал» Бартохсан. Поздравляем. Және сәйкесінше 1 миллион тенге. Итак, вам слово. Добрый вечер. Нам очень приятно, что данный проект получил такую высокую награду. Я от лица руководства хочу поблагодарить организаторов премии «Тумар», жюри, Министерство информации за поддержку при организации данного проекта, также нашу команду и артистов за их вклад, и, конечно, наших любимых зрителей за их поддержку, благодаря которой данный проект стал популярным. Спасибо. Я бы хотела обратить внимание на то, что этот продукт, он в своем формате впервые охватывает молодежную аудиторию. И, что очень радует, имеет большое количество просмотров в соцсетях, имеет популярность среди наших подростков. Поэтому жюри приняло решение о присуждении победы в этой номинации вам. Спасибо большое. Поздравляем. Рахмет, құтты болсын. Жайғасыңыздар. Гакку телеарнасы үздік телевизиялық хикая. Вот, Галымжан, сколько тебя знаю, кстати, хочу точно тебе сказать, что тоже, когда переключаю канал, опять-таки, сидя дома, да, смотрю вот Тан Шулпан, ну, тоже замечательный, профессиональный, классный. Но вот этот вот постоянно какой-то, понимаешь, официоз на телевидении, вот эти пиджаки, костюмы, они тебе идут. Ну, может быть, пора пойти на какой-нибудь эксперимент, знаешь, в футболке выйти, в водолазке. Енді білмеймін, Шыңғыс, рахмет, әрине. Бірақ енді эксперименттен бұрын, мен ойымша, біздің жұмысымызда кейін бірінші кезекте емес. Ең бірінші Таңшолпан бағдарламасының миссиясы таңертең халықты ерте ояту, көңілін көтеріп, бірақ
бірінші кезекте өзекті ақпарат пен объективті фактілері таңғы жетіде бірінші болып жеткізу. Ғалымжан, сол объективті факті демекші, соны айта отыр, гастрольдік іс-сапарға кетіп қалмасаң болар. Бізге керексін, тен жібермейміз. О, Ань, кстати, классная идея, между прочим, устроить гастроли. Вот прямо сейчас, вот в это время устроить гастроли. Мы с тобой, Галамжан, поедем по нашим городам, внутренний туризм развивать и радовать людей. Они будут, как говорится, нас баурсаком встречать, там, на Урызом Коже. И, кстати, на родину хочу, в Актобе. Так, кстати, в этом году телеканал «Актобе» празднует свой 60-летний юбилей, да. Знаю также, что 50 лет празднуют телеканалы «Мангыстау» и «Кызылжар». Құттықтап қойық, қымбатты әріптестер. Мен ойымша 50 жыл теледар үшін кәдімгідей үлкен уақыт. Айтпақшы, енді Ақтөбе деп жатырмыз, әркім қай жақтан шыққанымызды айтып. Енді мен де Қызылордадан Нұр-Сұлтанға келдім. Және де жергілікті Қоғам ТВ телеарнасында жүргізушілік қызметімді бастаған жанмын. Бірақ, достар, мен негізі өзім Қызылордалықпын, туған жерім Арал қаласы, бірақ алғашқы жұмыс орным сол Ақтөбелік Рика ТВ арнасы болатын. Вау. Слушайте, ребят, ну, должно быть круто начинать свою телевизионную карьеру с регионального телевидения. Вот сразу такой опыт по всем фронтам. А я свою карьеру начинала здесь, в городе Нур-Султан, 2 года назад на Первом канале Евразия. Тамаша, енді әріптестер, мен ойымша дәл қазір орынды болар үздік аймақтық телеарна санатындағы үміткерлерге назар аударсақ. Алау ТВ телеарнасы. Отырар ТВ телеарнасы. Алматы телеарнасы. Сарыарқа телеарнасы. Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы. Үздік аймақтық телеарна. Для оглашения имени победителя на сцену приглашается казахстанский государственный деятель, депутат Мажилиса парламента Республики Казахстан Мынбай Дархан Камзабекович. Қошеметтеріңіз, Дархан Камзабекұлы, төрлетіңіз. Қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар. Ең бастысы конвертім қолда. Сөзді бастай берейін. Мынау шын мәнінде бүгін керемет мереке болып жатыр. Кез келген журналистің еңбегі, меніңше ойлаймын, ол барлық адамға қуат беретін нәрсе. Иммунитет деп айтады ғой жаңағы. Ол иммунитет өте керек нәрсе, сондықтан да мен тек қана тележурналистерді емес, телекөрермендерді құттықтаймын бүгінгі салтанатпен. Ал енді жаңа айтып кетті, біздің телевидениеміз мықты болатын болса, теледидарымыз, біздің аймақтық теледидарлар мықты екенін көрсетеді ғой. Сондықтан ең үздік аймақтық телеарнаны атауға рұқсат етіңіздер. Самый лучший региональный телеканал, никто не подсказывает, да? Алматы, южная столица. Алматы телеарнасы, құттықтап қойық, қымбатты әріптестеріміз. Ең үздік аймақтық телеарна. Премию «Тумар» в номинации «Лучший региональный телеканал» и 1 миллион тенге выигрывает телеканал «Алматы». Сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы кеш, әріптестер. Алматы телеарнасы аймақтық телеарна деген аты болмаса, қазіргі таңда республикалық телеарналармен иық теңестіріп, жақсы дүниелер ұсынып жатқан жайымыз бар. Соңғы жылдар әсіресе соны серпінмен, тың идеялармен осы контентімізді жақсартып жатырмыз. Енді біздің көкжиегімізде кеңеюде, өзге де аймақтарда біздің корпункттерімізді ашылып жатыр. Енді мені кім деп тұрған шығарсыздар, басшыларымыз келу керек болатын, бірақ соңғы елдегі жағдайға байланысты мен Нұр-Сұлтан қаласындағы корпунктың жетекшісімін. Осы біздің еңбегімізді әділ бағалаған әділ қазыларға көп рахмет. Рахмет, марапатыңыз құтты болсын, төрлетіңіздер. Ең үздік аймақтық телеарна Алматы телеарнасы. Ал біз кешімізді одан әрі қарай жалғастырамыз және сахнада Мирас Жүгінісов әндетемін әнімен қабыл алыңыздар. Әндетемін сені сағынғанда,
әдетте бәрі тәтті тәтті бәрі басында, уақыт өте кете буы қалады басыла. Бірақ өзгеше ерекше бөлекше біздің жайт, себебі сиқыр көпір бар арада арасында. Түсініп ал, сезініп ал, менімен болады өмірің бал. Қабылдап ал, ұғынып ал, бұл жолы айтқаным келеді дәл. Себебі екеумізге не керегін білемін, алыстамай сондықтан жанымда қал. Жаным ау, сен уайымдама, түсінетімен ғана, ал мені тек сен ғана. Тек сен алаңдама, сенші маған, келші маған. Әндетемін сені сағынғанда, тең етемін әппақ атқан таңға. Жүрегімнің жарып шыққан әні бол, мейірімге толы өмір мәні бол. Болшы жаным, бол жақын жаныма. Әндетемін сені сағынғанда, тең етемін әппақ атқан таңға. Жүрегімнің жарып шыққан әні бол, мейірімге толы өмір мәні бол. Болшы жаным, бол жақын жаныма. Әдетте сені берік беру керек жүрекке, көрейік сүйіп от сезімге жанып күйіп те. Қолымнан ұста сеніп жаным маған еріп көр, жетелеймін екеумізді тек биік-биікке. Түсініп ал, сезініп ал, менімен болады өмірің бал. Қабылдап ал, ұғынып ал, бұл жолы айтқаным келеді дәл. Себебі сені ғана шын жүрекпен сүйемін, сондықтан алыстамай жанымда қал. Жаным ау, сен уайымдама, түсінетімен ғана, ал мені тек сен ғана. Тек сен алаңдама, сенші маған, келші маған. Бұл әсем ән екеуміз жайында. Айтшы маған, жүрегің дайын ба? Айтылар сөздердің бәрі айтылды, арғы жағын өзің ойлап пайымда. Айналмасын шын сезім ойынға. Әндетемін сені сағынғанда, тең етемін әппақ атқан таңға. Жүрегімнің жарып шыққан әні бол, мейірімге толы өмір мәні бол. Болшы жаным, бол жақын жаныма. Так, что у нас здесь? Дейта-журналист. Не-не-не, компетенции недостаточно. Так, медиадипломат. Красиво звучит, но лучше повременить с визитами в ООН и в ЕС. Для этого нужно хорошенько подготовиться. Подожди, военный журналист, самое то? А у вас что там? Мен этникалық журналистім. Біздің енді мәдениетіміздің ерекшеліктері өскелең ұрпақ ішінде, басқа мәдениет ішінде бағдар деп ойлаймын. Ал телеформаттың ұлттық жетістіктері туралы айтар болсақ, көрерменге бүркітші қыз Айшолпан Нұрғайыпқызын миллиондаған аудиторияға таныстырған тележурналист Ғабит Бөкенбайдың жұмысын ерекше атап өткім келеді. Да, они сняли фильм, и это был канат Бейсекеев, показывали такие телеканалы, как BBC, CNN, и мы ее видели, кстати, в клипе «Сия». Да, Мината, я тоже слышал об этом, и канат Бейсекеев, я считаю, вообще большой пример для многих молодых творческих людей. Те, кто только встал на путь журналиста, должен 100 раз подумать. Работник медиа – это человек с приставками, словами «много» и «все». Много читает, много знает, много понимает, все проверяет, всех спрашивает. И самое главное – всегда думает. Олай болса, достар, үздік тележурналист санатындағы номинанттардың есімдерін жариялауға біз дайынбыз. Экранға назар аударыңыздар. Игисинов Ерлан, Хабар телеарнасы. Журкевич Олег, Первый канал Евразия телеарнасы.
Таженов Аслан. Хабар 24 телеарнасы. Айдаболова Самал. Студия Бір продакшн компаниясы. Үздік тележурналист. Жеңімпаздың есімін жариялау үшін сахнаға медиа дамыту қоры корпоративті қорының бас директоры Кочетов Евгений Дмитриевич шақырылады. Коллеги, здравствуйте, всем добрый вечер. Ну, в этом году действительно Тумар особенный. 4-й год в такой замечательной атмосфере. Мы еще Тумар не проводили. Страшно представить, что ждем на следующий год. Но, тем не менее, я когда узнал, что буду вручать в номинации «Лучший тележурналист», мне мои коллеги сказали, это самая крутая номинация. Я посмел не согласиться. Потому что я сказал, что все номинации, которые вручаются на Тумаре, во-первых, и также все люди, которые стоят за теми, кто побеждает в номинациях, самые крутые, и операторы, и сценаристы, и продюсеры, и огромная команда людей, которая стоит за всем тем контентом, который делается. Поэтому давайте всем им поаплодируем. И тем не менее, в номинации «Лучший тележурналист» побеждает Журкевич Олег. Поздравляем! Олег Журкевич! Премию «Тумар» в номинации «Лучший тележурналист» выигрывает Олег Журкевич. Евразия бірінші арнасының журналист Олег Журкевич. Шын жүректен құттықтаймыз. Вам слово, Олег. Ну, в этот раз организаторы премии «Тумар» решили максимально пощекотать нервы и заранее объявили шорт-лист. Было приятно оказаться в числе номинантов, в числе победителей, конечно, еще приятней. Спасибо членам жюри, спасибо организаторам. Есть такое выражение, что у победы много отцов, а поражение всегда сирота. Это выражение несколько такое негативное, есть оттенок, якобы хотят приобщиться к победе люди, которые не имеют к этому отношения. Ну а я вот действительно хочу согласиться, да, и совершенно заслуженно приобщить вот к этой награде всех тех, без кого она не могла бы состояться. Это операторы, это видеоинженеры, это продюсеры, звукорежиссеры, режиссерская группа, дизайнеры, водители, которые нас доставляют вовремя на места событий, потом поздно вечером, порой ночью развозят по домам. Естественно, большая благодарность руководству Первого канала Евразия, что позволяют творить, всегда поддерживают наши инициативы, еще и зарплату за это платят. Я вообще считаю, что мы журналисты счастливые люди, потому что мы, занимаясь любимым делом, то, что идет от души, от сердца, имеем возможность еще и зарплату за это получать. И, конечно, большое спасибо я хотел сказать всем корреспондентам дирекции информационных программ Первого канала Евразия. Почему? Потому что, ну, несмотря на то, что я нахожусь уже в профессии энное количество лет и имею сейчас редакторский статус, я продолжаю учиться в том числе у них, потому что эти ребята делают абсолютно крутые вещи на нашем канале. Они универсалы, они профессионалы. В этом году еще добавилось много проектов, и я надеюсь, что в следующем году, в следующем Тумаре будут стоять здесь другие наши ребята, тоже держать эти статуэтки, радоваться. Ну а энергия Тумара, оберега, пускай сквозь телеэкраны поступает в каждый казахстанский дом, и неприятности, которые к нам пришли извне, максимально быстро уйдут в небытие. Спасибо всем, с праздником, коллеги. Спасибо, поздравляем. Лучший тележурналист Олег Журкевич, Первый канал Евразия. Үздік тележурналист Олег Журкевич. Тогда шын жүректен құттықтаймыз. Вот вы так все красиво разговариваете, все так четко, такая крутая речь, думают. Я не знаю, я, если честно, завидую всем профессиональным людям телевидения. И с самого детства, я должен сказать, мечтал стать, например, как Влад Листьев. Но, если говорить о мечтах, сегодня я мечтаю, наверное, познать режиссуру. Я вот подсидеть хочу Льва Мариупольского когда-нибудь и где-нибудь. Обучите, пожалуйста.
Шыңғыс қызық екен. Шынымен де достар, мен бала күнімде мәнерлеп сырғанаушы болғым келді. Тіпті 12 жасқа дейін осы спорттың түрімен белсенді айналыстым. Егер де оқуымды жалғастырғанда, кім білет, мүмкін Элизабет Тұрсынбаева сынды болар ма едім? Бәлкім. Енді армандар туралы мен де айта кетейін. Енді білмеймін неліктен екен, бірақ дирижер болуды армандадым. Кәдімгі ойыншықтар жинап қойып, екі қасықты алып өзімше дирижер болатын. Одан кейін Ержан Максим секілді 11 жасында ән шырқай бастаймын. Көргендеріңізде түк шықпады. А меня вот всегда вдохновляли оперные дивы. Вот эти вот костюмы пышные, красочные, красивые. Кстати, недавно была на опере Абай и, скажем так, по-новому взглянула на казахские традиционные костюмы. А я вот скажу, Анна, Амината, вы сегодня, например, сверкаете, лучше любого бриллианта, Спасибо. правда? Көп рахмет Шыңғыс. Шын мәнінде бүгінгі кешке бізге осындай керемет көйлектерді ұсынған Аруна сән үйіне алғысымызды айтқымыз келіп отыр. А мы сегодня с Галамжаном представляем итальянский бренд Sartoria Como. Ну, мальчики, вы тоже отлично выглядите. А сейчас предлагаю посмотреть, кто представлен в номинации «Лучшая режиссерская работа». Колыбель тюркского мира. Попов Виталий. Мир Телеарнасы. Trails of Nomads. Қожабеков Қуаныш. Қазақ ТВ Телеарнасы. Абай әлемі ақылдың кені. Көпбаева Жансая. Астана Телеарнасы. Соседи. Попов Руслан. Атамекен бизнес Телеарнасы. Үздік режиссерлік жұмыс. Ал енді жеңімпаздың есімін жариялау үшін сахна төріне Сәлем Social Медианың бас директоры Александр Аксютес мырза шақырылады. Ой, елки-палки, как нас мало, оказывается. Ну, на самом деле, мне нравится. Зато классно же так по-семейному собрались, никаких лишних ушей, глаз. Можно свободно пообщаться на наши близкие нам всем темы. Поздравляю вас, коллеги, с очередным Тумаром. Круто, что в этом году еще больше претендентов и качество работ намного выше, чем раньше. Вот прям из года в год наши коллеги становятся все круче и круче. И меня это очень радует, я вами горжусь. Победителем в номинации «Лучшая режиссерская работа» стала «Колыбель тюркского мира» Попов Виталий, телеканал «Мир». Поздравляем! Мир телеарнасы үздік режиссерлық жұмыс. Шын жүректен құттықтаймыз. Тұмар мүсіншесі және 1 миллион теңге көлеміндегі ақшалай сыйлық. Саш, спасибо. Коллеги, спасибо огромное. Крайне приятно стоять здесь, на этой сцене, и держать в руках эту заветную вещь. Могу сказать, что режиссировать, работать в жанре документального исторического кино в Казахстане невероятно интересно. У нас глубокая, замечательная история. Именно в наши годы, в последние десятилетия делается масса археологических находок, исторических открытий. И говорить об этом, рассказывать на огромную аудиторию телеканалов «Мир» и «Мир-24» особенно почетно и ответственно. Нас смотрят практически 170 миллионов человек. И спасибо вам всем, моим коллегам, руководству, за то, что даете возможность сделать этот интересный, на наш нескромный взгляд, контент. Всем удачи! Сахнада атақты опера әншісі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Майра Мұхамедқызы. Абайдың «Көзімнің қарасы» әнімен.
Я вот что думаю. Если сравнить биографии популярных телеведущих, то станет отчетливо понятно, что у каждого свой путь в профессию. И телевидение отчетливо выбирает самых лучших. И попасть в эфир действительно нужно заслужить. Для начала придется, наверное, ну, минимум 2-3 года поработать на телевидении в любом качестве, Так, неожиданном. все верно, Чингиз, но откуда тебе это знать? Ты же новенький в этой сфере. Да я вообще с улицы пришел, я просто сказал, хочу работать. И первое, что я делал на канале Хабар, я носил штативы. Түсінікті, енді номинатым Шыңғыстың айтуы бойынша, менің ойымша, телеарнаға жұмысқа кіру үшін қажырлы еңбек ету керек. Және журналистикаға саласына келген заңгерлер бар, инженерлер бар, IT мамандары, түрлі сала өкілдері келеді журналистикаға. Жоқ, достар, мен ойлаймын, сіздер Шыңғыстың сөзін дұрыс түсінген жоқ. Сіздер себебі енді бұл кісінің айтуы бойынша кәсіби маман, яғни кәсіби журналист болу үшін телевизия саласында адамдар әртүрлі қызметтен бастайды. Мүмкін біреу операторлық жұмыстан бастайды, біреу әкімші болады. Мен енді осы тұрғыдан көптеген мысалдарды келтіре аламын. Я как раз да и говорю об универсальности. Спасибо, Анна. И прямо круговорот телеведущих в природе из разных сфер. Мне вот однажды на съемках телесериала пришлось, например, петь. Хотя я не певец, это был саундтрек к сериалу. Сейчас, ну, я думаю, что я блестяще выгляжу, может быть, и не веду, но выгляжу точно как ведущий. Ой, не Не деген қарапайым жан, Шыңғыс кәдімгідей. Бірақ менің ойымша, әріптестер абыроймен атқарып шықты менің ойымша, бүгінгі кешті. Енді кәсіби тележүргізуші ретінде айтып тұрмын бұны. Амината, қарашы, мына жігіттер тегі өздерін қайта мақтап жатыр да, осыдан кейін қыздар неге тәкаппар дейді түсінбеймін. Давайте перестанем спорить, да, и посмотрим на экран. И озвучим также имена номинантов в категории «Лучший телеведущий». Игисинов Ерлан, Хабар телеарнасы. Жақсылықова Жайна, Қазақстан телеарнасы. Төлепбергенова Дина, КТК телеарнасы. Калиева Салтанат, Астана телеарнасы. Басдала Групп Продакшн компаниясы. Үздік тележүргізуші. Жеңімпаздың есімін жариялау үшін сахнаға тележурналист, продюсер, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ләйла Сұлтан қызын шақырамыз. Тұрсаңыздар болады. Қайырлы кеш әріптестер. Бірден оқысам деп тұрмын, өйткені бір ауыздан бәріміз бұл кісіні таңдадық. Және мен өзім өте жақсы көретін, сыйлайтын тележүргізушінің бірі. Жайна Сламбек қызы. Жайна Сламбек, Қазақстан ұлттық арнасы. Құттықтаймыз. Үздік тележүргізуші. Құттықтаймыз. Аналитика жасау, оны көрерменге жеткізу оңай емес. Пару слов. Кеш жарық, құрметті әріптестер. Қысқа ғана қайырғым кеп тұр. Тұмарды ұлттық арнада жүріп таққанымның мен үшін символдық мәні бар сияқты. Менің ұлтқа деген махаббатымды осы ұлттық арнада жүріп, мүмкін көбірек дәлелдеген шығармын. Рахмет бәріңізге. Рахмет, тағы да құттықтаймыз. Сіз үшін қуаныштымыз. 4-ші теледидардың кәсіби мамандарын марапаттау кеші аяқталуға жақын. Ал біз жұмысымызды одан әрі қарай жалғастырамыз және алдағы уақытта сіздердің, яғни көрермендердің көңілінен шығатын көптеген жобаларды әлі де жасаймыз деген ойдамын. И которые оценят те, для кого мы стараемся, наши зрители. Әрине, біз марапат үшін емес, жаңалықтар топтамасымен танысу үшін белгілі бір уақытта көгілдір экранның алдына жиналатын сіздер үшін еңбек етеміз. Для тех, кто ждет новую серию любимого телесериала. Смеется над шутками в юмористической программе. Немесе музыкалық арнадағы сүйікті әндерін бірге шырқайтындар үшін. Мы работаем для нашей любимой страны. И пусть все телевизоры в Казахстане будут настроены на счастье!